иә осы көпірді салуға түркия ресей қытай корея елдерінің компаниялары қызығушылық танытқан алайда кейін барлығы бұл жобадан бас тартты Өйткені, олар бөлген қаражаттарының 5-6 жыл ішінде жылдам ақталғанын қалайды ал алдын зерттеулер бұның мүмкін еместігін көрсетті осылайша ұзындағы 1300 ал ені 13 метр болатын екі жолақты көпірді салу туралы мәселе сол күйінде қалған еді енді мемлекет басшысының берген тапсырмасына сай қазір барлық құжаттар әзірленіп қайтадан автомобиль жолдары комитетіне ұсынылды олар үкіметке жолдайды ал облыс өз тарапынан 30 миллиардтық жобаға шама шарқынша қолдау көрсетуге дайын егер де үкімет тарапынан осы көпірді салуға қаржы бөліну жағдай қарастырылатын болса тоқсанда он схемасы бойынша он пайыздық қосымша қолдау қаржыландыру жағын шығыс қазақстан облысы өз тарапынан қолдаймыз деген хат жолдадық бүгін тоқсан пайызы республикалық бюджеттен он пайызы облыстық бюджеттен бөлініп солай егер қаржы бөлінген жағдайда көпір осындай жағдайда салынатын болады ірі қалаларда көпір жайы көп күттірмейтен мәселе ал ауыл аймақ пен шағын қалалардың бұл мәселеде қолы қысқа осы шағын қалалардың мәселесін білу үшін біз бүгін қазақстан республикасы ұлттық экономика министрлігінің шағын және моно қалаларды дамыту басқармасының басшысы әсел бір пірназаровамен тікелей байланысқа қосылдық әсел сонымен қайрылы кеш және бірінші сұрағымыз шағын қалаларда жол мәселелер мәселелері өзекті ғой бұған өз бюджеті жетпейтіні белгілі осы орайда облыстан және республикадан қаншалықты қаражат бөлініп жатыр шағын және моно қалалардың инженерлік инфрақұрылымында дамыту үшін 2019-2021 жылдарға арналған бюджетте 30 миллиард қаражат көлемінде қаржы бөлінді биылғы жылды атап өтетін болсақ шамамен бір миллион халқы тұратын Ә, шағын және моно қалаларға ә, биыл 10 миллиард теңге бөлінді осының ә, қорытындысы ретінде шамамен жеті жүз жеті жаңа жұмыс орындары ашылады және де жол ә, сумен қамтамасыз ету газбен ә, жабдықтау электрмен жылумен жабдықтау объектілері салынады немесе қайта құрылады ә, былтырғы жылмен салыстыр, салыстыратын болсақ ә, 2018 жылы екі ірі жоба ғана іске асырылды олардың жалпы, жалпы көлемі екі де үш миллиард теңгені ғана құрады түсінікті көпірлер мәселесі өзекті деді қой енді теміржол тұрмақ су автокөлік өткелдері көп аймақта шешілмей жатыр бұл да қомақты қаражатты талап етеді ал ә, осы орайда шағын қалалардағы осы өткелдер мәселесі қалай шешіледі Ә, министрлік өз құзыреті шегінде ә, көпірлерді қайта құру бойынша ә, жобаларды іске асырады алайда осы күнге дейін жергілікті атқарушы органдар мемлекет та, ә, министрлік тарапына бюджеттік өтінімдер жолдаған жоқ сонымен қатар ірі ә, жобалар бойынша мысалға республикалық маңызы бар ә, автокөлік жолдарын қайта құру салу бойынша жобаларды ә, ұлттық экономика министрлігі құзыретті орталық мемлекеттік органдармен бірлесіп қаражат бөледі осы жобаларды іске асыру үшін әсел шағын қалаларда шешілмей тұрған бір мәселенің бірі бұл есіз қалған көп қабатты үйлер ғой әбден тозығы жеткен нысандар әсіресе ойын баласы үшін қауіпті осы мәселені қалайша шешуге болады сіз атап өткен мәселе 2012 жылдан бері басталған моно қалаларды дамыту бағдарламасы шеңберінде де іске асырылған қазіргі таңда осы бағдарлама мемлекеттік өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында іске асырылады атап өтсек жылы осы иесіз қалған үйлерді бұзу үшін республикалық бюджеттен 750 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінді ал қазір болса осы мәселені шешу жергілікті бюджет қаражаты есебінен қарастырылады сол жергілікті билік өкілдері есіз қалған үйлерді өз қаражаты есебінен бұзады негізінен осы шағын қалалардың дені бұрынғы өндіріс ошақтары екенін білеміз олардың бірі істегенімен енді бірі жабылып жатыр сондықтан жұмыспен қамтуда бірқатар проблема бар сияқты бұл мәселе қалай шешіледі әрине ең басты мәселе осы мемлекеттік ә, бағдарламаның ең басты мәселесі ол ә, шағын және қалалардың қалаларда тұратын тұрғындарды жұмыспен қамту ә, оларды жұмыспен қамту үшін осы қалалардың экономикасын әртараптандыру қажет бұл мақсатта ә, қазір біз жиырма жеті моно қалада елу жеті зәкірлік инвестициялық жобаларды іске асырып жатырмыз ә, оның қорытындысы ретінде тоғыз мыңға жуық жаңа жұмыс орындары ашылады осы жаңа ә, зәкірлік жобалар мүлдем басқа жаңа салаларда ашылады бұл салалар ә, машина жасау ә, ағаш өңдеу жеңіл өнеркәсіп сияқты салаларда дамытады ә, сонымен қатар халықты ә, қалқ, қа, жұмыспен қамту үшін осы шағын және моноқалаларды қалаларда ә, облыс орталықтарымен көлік байланысымен қамтамасыз ету бұның арқасында халық облыс орталықтарына қатынап жұмыс жасай алады бұл да бір осы жұмыспен қамтудың бір үлкен шарасы болып табылады Сөнікті енді соңғы сұрағымыз үкімет шағын қалаларды дамытуда қай салаға басымдық береді иә үкімет мемлекеттік өңірлерді дамыту бағдарламасында Ө, мемлекеттік қолдау шараларын атап өтті Ә, басым басымды шаралар бұлар ә, ә, атап өткендей ә, шағын және моноқалаларды облыс орталықтарымен ә, көлік байланысымен қамтамасыз ету бұдан басқа осы қалалардың инженерлік инфрақұрылымдық мәселелерін шешу жобаларды іске асыру ә, және де ә, бизнесті дамыту жол картасы арқылы кәсіпкерлікті дамыту және де ең басты басымдылық бұл әрине шағын және моноқалалардың экономикасын жүйелі түрде әртараптандыру тұшымды жауабыңызға рахмет айтамыз құрметті көрермен естеріңізге салай қазақстан республикасы ұлттық экономика министрлігінің шағын және моноқалаларды дамыту басқармасының басшысы әсел бірназарова тікелей байланыста болды